Hazır biz halk kahramanı General Leytenant Bakhtjan Ertaev Mirza men baylanıstamız. Bakhtjan Mirza, Arıstağı oq dərilerdi sol jaqta joymay, jan jaqqa tasmaldau qanşalıqtı dürüs boldı? Mına suraqtın men bilem nege tuup atqan sizde. Jan jaqqa taratılğan qaru-jarağ oq däri emes. Ol Arıstağı bolğan ökünüşti oqiğada keyin qarulu küştördün ministri öte dürüs şeşimge geldi. Süyerdegi injener däri oqtı. Мынау Жамбылдағы Байзақ районындағы Байзақ ауданындағы жерге сөрде қоймаға, үйерде қоймада жаңа инженерлер, инженер дәрі оқтары сөйге ауыстырды. Себебі әр жерде өзіне сәйкес инженер дәрі оқта бірде болу керек. Сол себептен Арыстан осы Жамбыл облысындағы Байзақ районына аударылды. Қазақстан армиясында жойылуы тиіс оқ дәрі қоры әлі көп пе? Мынау Ауған соғысына шыққан кейін 40-шы армия шыққаннан кейін көп өңшен, көп дәрі қару жарақтар, техника ол кездегі Азия Түркбо округында қалды. Сонан кейін қазір мына Атарда, басқа жерлерде үлкен-үлкен бұрынғы қоймалар көбейтілді. Мысалы осы Арыс қоймасы. Қазіргі сәйкесте біздің Қазақстан қару күштеріне өзгіне жеткілікті қару жарақ қоймалар бар, және одан да асып атқандар бар. Себебі кеңес кезінде сондай болды. Бірақ шешім бойынша қазір оны утилизация қылып, ақырында план бойынша жойылып жатыр. Бізде кінәлілерді анықтағанда ең төмен кішенді адамды ғана кінәлі қылады. Генералдар неге жауапқа тартылмайды деген сұрақ туады. Қалай ойлайсыз? Жоқ. Талай генералдар жауапқа тартылды. Талай генералдар отыр. Мен әңгіме бір сөз болса біздің генералдар тиісе кетеді. Генералдар солдат. Әңгіме, анау ең кім кінәлі дейді, әңгіме кінәліңіз неге болды бұл оқиға? Нағы бұл оқиғаны тоқтатпады, нағы бұл оқиға болып кетті деген ойға кетсіреді. Сол себепті әңгіме біреуді балып, дарғасы біреуді сотылды емес. Әңгіме соның болып шақты болмау, соны тоқтату әңгіме. Ал бірақ, ал кінәсіз қалай? Оқиға, мысалы, бұйрықты орындамасаң, командир соны жауап беру керек. Ал егерде бұйрық дұрыс орындамаса, ақырын жүрмесе, жазаға манан болса қалай бол? Себебі адам баласы отан алдында ант алған. Әскер адам. Мысалы, өзіңіз білесіз, мен басыма қандай іс түн. Сонда мен айттым, ал кінә басымды жарайды. Тексеріңдер, байқаңдар. Көптеп жүруді ақталып шықтым. Бақытжан Мырза, сізге көп рахмет.